Айнаш Төлешқызымен тез оқып үйренейік. Каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Бүгінгі әріп Е әрпі. Еден басталатын сөздер: ешкі, емен, ескек. Ал мына буындарды менің соңымнан қайтала. Ер, ел, ем, ен, ең, ек, ерте. Қайтала. Ешкі. Қайтала. Есек. Қайтала. Ермек. Сөздік қорды дамыту айдары. Мына сөздермен сөйлем құрайық. Елік ертегі оқып отырып ет жеді. Жарайсың, балақай. Келесі сабақта кездескенше. Каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпа.